Медицина қызметкерін соққыға жыққан қылмыскер ұсталды. Оқиға сәрсенбі күні Зашаған кентінде болған. Қазір тәртіп сақшылары тергеу амалдарын жүргізуде. Жергілікті денсаулық сақтау басқармасының мәлімдеуінше, нөмірі 6-шы емхананың медициналық қызметкері науқастың үйіне дәрі-дәрмек жеткізуге барған. Алайда көрсетілген мекенжайда ешкім болмапты. Кейін көрші үйден 25 жастағы ер адам шығып, әйелге науқастың сонда екендігін айтқан. Нәтижесінде алаңсыз аулаға кірген медицина қызметкеріне жігіт шабуыл жасап, соққыға жыққан. Наш медработник начал врываться. Сәтін салып, медицина қызметкері қарақшыдан қашып құтылған. Ер адам оның ұялы телефонымен сөмкесін тартып алған. Зәбірленуші дәрігерлер қарауында. Тәртіп сақшыларына арыз түсіріп, қазір тергеу жүріп жатыр. Полицейлер шұғыл іздестіру жұмыстары барысында күдіктіні көп ұзамай қолға түсірді. Қазір Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 131-ші бабы 2-ші бөліміне сәйкес тергеу басталып, оқиғаның мән-жайы анықталуда. 19.42 күні 2018 жылдың Орал қалалық ішкі істер басқармасының 02 операторына хабарлама түсті. Екеуі бір-бірін танымайды. Бұрын таныс болмаған бір-біріне екеуі. Күдікті әзірге қамауға алынбады. Қаладан кетпеу жөнінде қолхатпен уақытша босатылған. Ал науқастарға үйдің көмек көрсететін медицина қызметкерлерінің қауіпсіздігі енді Денсаулық сақтау министрлігінде қаралмақ. Еркебасы Мадияров, Бибол Мендіғалиев, Алтынбек Абделов, Ажиық телеарнасы.